Өткен аптада 4 бірдей музыкалық жекпе-жектің куәгері болдық. 3 финалист өз орындарын қорғап қалды. Ринат Мальцаков. Я обязательно покажу вам шоу, хорошее шоу. Мәди Сыздықов. Мен жайдан-жай есімді беріп қоймаймын. Салтанат Ашырова. Я хочу показать свою другую сторону. Я хочу, чтобы увидели, как я чувствую, чтобы больше открыть свою душу. Алдын Мухаммед Дәулетовқа жобаны жалғастыру үшін көрермен қолдау жетпей қалды. Оның орнына жаңа қатысушы Дидар Әбдіхалық жайғасты. Мен сайысқа түсетін адамға сабырлық тілеймін. Бүгін біздің финалистерді құтты орнына тайдыруға жаңа үміткерлер келіп тұр. Балер. Менің ойымша осы төрттікте ең мықты осы алдына және де Мади. Дастан Оразбеков. Ең басты бізден күтетініміз шынайылық. Сахнаға деген өзінің өмірін бер қоған адамдарды күткім келеді. Және Роза Рымбаева. Зритель всегда прав. Или ты должен найти ключ к зрителю, или ты должен своим уровнем доказать. Лайықты үміткерлерді музыкалық жекпе-жекке өткізіп, топ жарған шоуының жеңімпаз атағы үшін күресетіндерді таңдайды. Топ жарған, жарқ етте жарып шық. Тура бір аптадан соң ең қызықты вокал шоу топ жарған және оның жүргізушісі мен Мәдина Садуақасова өздеріңізбен қайта қауышып отыр. Жүздеген қатысушы бұл шоудың жеңімпазы атанып, еліміздегі ең мықты дыбыс жазу студиясында трек жазғызып, бейнебаян сүру құқығына ие болу үшін барын салуда. Бірақ шешуші кезеңге тек 4 үміткеріміз ғана өталады. Өткен аптада сіз бен біз тартысты 3 музыкалық жекпе-жектің куәгері болдық. Нәтижесінде тек бір қатысушымыз ғана қарсыластарына дес беріп, жаңа қатысушыға өз орнын берді. Ал ол үміткер жобаның соңына дейін тұрақтай ала мекен. Оны кейін біле жатамыз. Дәл қазір осы аптаның шешуші кезеңіне өткен төрттікті қарсы алайық. Жерден, топырағын
Абай Кунамбаев желсіз түнде жарығай. Дидар Абдухалық. Салтанат Аширова. Ринат Малцага. Мәди Сыздықов. Дәл қазіргі сәттің ең мықты вокал егерлері міне осылар. Тиесілі орындарыңызға жайға соларыңызды сұраймыз. Дәл қазір олар сіздердікі. Ал бағдарлама соңында сіздер өз орындарыңызды сақтай аласыздар ма? Оны біз бағдарлама соңында міндетті түрде білетін боламыз. Алғашқы төрттіктен орын алу жобаның үздіктерімен терезе теңестірумен тең. Бірақ финалдағы төрттіктің біріне қарсылас болу үшін алдымен біздің музыкалық сарапшылардың қолдауына қол жеткізу керек. Рэп жұлдызы Балер! Сұрадыңыз. Танымал орындаушы, актер, музыкант Дастан Оразбека. Қазылар алқасының жақұты, Қазақстан Республикасының қалық артисі Роза Рымбаева. Өткен аптада қазылар өздерінің бел шеше кіріскенін көрсетті. Қатысушылар сахна сыртында толқып өз кезектерін күтіп тұр. Оларға сахнаға шықпас бұрын айтарларыңыз бар ма? Роза Қуанышқызы. Әрбір күн сайын жаңа әншілер келіп өзінің өнерін осы жерде көрсетіп атыр. Біз өте қуаныштымыз. Бүгін де сондай қуанышты боламыз деп ойлаймын. Лайым солай болсын, Роза Қуанышқызы, сіз бүгін ерекше құлпырып тұрсыз. Қошемет көрсетейікші. Роза Рымбаева, Балер Мырза, сіз не айтасыз? Бақтарыңызға сәттілік. Қошемет Балерге! Құнды кеңес қажетті ақылдарыңыз үшін көп рахмет. Үміткерлеріміз бұл сөздеріңізді бос жібермейді деген үміттеміз. Себебі үздік төрттіктің қатарына ілігу оңай шаруа емес. Бұл топ жарған шоуы жарқ етте жарып шық. Өнерге енді қадам басқан әр өнерпаз биік белестерді бағындырғысы келетіні анық. Бірақ кімнің дегені болып жатыр? Топ жарған жеңімпазы басқа өнерпаздардың батасы мен құрметіне ие болады. Ондай мүмкіндікке қол жеткізуге біздің келесі қатысушымызды асық. Қарсалайық, Айнұр Абдиева! Всем привет, меня зовут Айнур Абдиева, я из города Нур-Султан. Сегодня я здесь, чтобы вы меня услышали. Как такового сознания, честное слово, не было такого, что я певица. Все это началось с того, что я просто хотела деньги заработать. Я работала официанткой, подрабатывала на банкетах. У меня была очень сложная работа, потому что мы приходили в 6 утра, протирали посуду, накрывали столы. К концу рабочего дня я чувствовала, что я уже не чувствую своих ног. И в один из таких дней я увидела, что пришли вокалисты на банкет. Я подумала, я же умею петь. Почему мне тоже так не работает? Это же легко. Ходила по вечерам, рестораны, кабаки. Предлагала, вам не нужна певица. И вот с этого дня началась моя вот такая работа. В какой-то момент я поняла, что нужно переходить на новый уровень. И нужно снять клип и записывать авторские песни. Мое имя уже знают. Многие среди своих знают. Вот именно в своей сфере. Но хотелось бы больше. Sometimes I get a good feeling, yeah. Oh, got a feeling that I never, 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 never had before, no, no. And I just gotta tell you right now, dear. I really do believe that someone's got a hold on me, eh? Oh, it must be
керемет! Өте тамаша, Айнур, сен көп деген байқауларға қатысып, тек қана бірінші, екінші орындарды алып жүрген мықты вокалистсің. Не үшін топ жарғанға келдің? Өзімді тағы да бір рет сынайын деп келдім. Бәрекелді, дұрыс іздену керек, тоқтамау керек. Роза Қуанышқызы, сізді тыңдасақ. Біздің қазақ қыздарының ішінде осы бағдарламада, осы джаз, рок араласқан стилді өте аз орындайды. Сондықтан Айнұрдың осы стилді алып жұмыс істеп жүргені мен үшін үлкен бір қуаныш. Біздің эстрада жанрына жаңалыға келіп, жаңа стиль направления келіп, оның үстіне біздің қазақтың тыңдармандарының кішкене деңгейін көтеру ғой. Сондықтан мен сені саған молодец, жарайсың деп айтамын. Рахмет үлкен, Роза Қуанышқызы. Дастан мырза, стилі қалай екен, стилі? Сіз сахнада өзіңізді қабақта сезім тұрғанда ұстап тұрсыз. Маған сонысы ұнамай тұр. Бәрі керемет. Стиліңіз де керемет, орындауыңыз да керемет, әніңіз де таңдауыңыз да керемет. Бірақ ұмытпаңыз, сіз сахнада тұрсыз. Бастадыңыз ба, аяғына шейін жанғаныңыз дұрыс деп ойлаймын. Көп-көп рахмет, құнды пікірлеріңізге, ал енді дауыс беруге көшейік. Қазылардың шешімін қабыл алуға дайымыз. Боялды, демек, бұл бірінші вокал жекпе-жегіне жолдама берілді деген сөз Айнұр. Ринат Малцагов, Дидар Абдухалық, Салтанат Ашырова және Мәди Сыздықов. Шоудың ең мықты төрттігі. Осы төрттіктің бірін жобадан шетете аласың ба? Оны осы залдағы көрермен шешеді. Айнұр, кімді жекпе-жекке шақырасың? Асықпай ойланып ал. Шешімін айтуға дайын болған сияқты Айнұр. Салтанат. Салтанат Ашырова, ортаға сахнаға шақырамыз. Дәл қазір, құрметті көрермендер, біздерді нағыз жекпе-жек күтуде. Дайын болыңыздар. Салтанат Ашырова, Айнұр Абдиева. Біздің жобамыздың шарты бойынша финалист ең бірінші болып өнер көрсетеді. Сондықтан, Салтанат, сахна өзіңдікі, мархабат. Салтанат, она состоявшаяся певица с опытом, большой музыкант, который соответствует формату эстрадного конкурса. Салтанат, мен шықанды жаман ойыны, жаман сөз айтамайым шықашанды. Өткені осы қазіргі шоудағы мен фаворитім бірі. Енді көрініп тұрды Салтанаттың әлде қайда басым екені көрініп тұрды өзінің енді. Эстрадының жанрынан бөлек оның өзінің сахнадағы ұстануы мүлде бөлек. Я каждый раз волнуюсь. Никогда нельзя недооценивать людей, которые приходят, потому что у них есть свой запал, своя энергия, свое желание это кресло получить. Я стараюсь жить настоящим моментом, не загадывать наперед. Я хочу показать свою другую сторону. Я хочу, чтобы увидели, что я не только двигаюсь и люблю танцевать и петь, но как я чувствую, чтобы больше открыть свою душу. Будто бы для нас.
не было весны, словно были только сны. За окном февраль, в нем моя печаль, ты безмолвие. Все слова не мы, словно это и не мы. Не моя вина, что время как стена, ты безмолвен, я одна с тобой, но одна. Прощу все твои мечты, я с тобой. Каждый день твой с тобой я живу. Если ты живешь, я умру. Если ты уйдешь, я люблю, я тебя люблю. Но я люблю все, чем дышишь ты, я прощу. Широва, бәрекелді, ал дәл қазір мен де осалы меспін деп айтуға Айнұр Абдиева дайын сияқты. Сахнаға шақырайық. Айнұр, қошеметтеріңізбен. Season ticket, only one ride.
Не деген дауыс, не деген күш, қуат. Айнұр Абдиева. Бәрекелді, салтанат, біз сізді ортаға шақырсақ. Осындай мықты батылдан кейін әрине сіздердің пікірлеріңіз біз үшін өте-өте маңызды. Роза Қуаныш қызы, өзіңізден бастасақ. Салтанатты біз үшінші рет тыңдап отырмыз. Бүгінгі көрсеткен шығармасы ерекше болды. Ал енді Айнұр сіңілім, шында да біздің рок әншілер қыздардың арасында өте аз. Қазақ әндерін қалай орындайсыз? Жалпы біз енді жақсы орын. Көрермен сізден дұрыс айтады, өте жақсы орындайды. Көрерменнен сіз қазақ әндерінде осындай деңгейде орындай аласыз ба? Деген сұрақ туады ғой. Әрине. Көп-көп рахмет, балер! Салтанат уже бізді үшінші рет шокировать етіп отыр. Өте жоғары деңгей. Ал Айнұр білеме, қазақша орындаған нелерін естіген, орындалады қазақша. Мен қолымда болса, екеуін де тұрсық қоятын ем, бірақтан көреміз, халық не шешетін. Қазылар пікірін білдік, ал финалист орынның тағдырын көрермен қауым өздерінің ұялы телефон арқылы шешетін болады. Құрметті залдағы көрермендер, қолдарыңыздағы смартфондарыңызды алып, өздеріңізге ұнаған әншіге, финалисттің орнына лайық деп есептейтін әншіге дауыс берулеріңізді сұраймыз. Финалист өз орнына қайтып келе ме екен? Әлде ол орын бүгін үміткерге Айнұрға бұйыра ме екен? Салтанат Аширова! Тағы да өз орнын сақтап қалды. Ешқандай үміткер осы уақытқа дейін салтанатты өз орнынан шығара алмай тұр. Салтанат, біз сені құттықтаймыз, жарайсың. Мастер ана. Көп-көп рахмет, өз орныңа жайғаса берсең болады әрине. Ал біз Айнұрға тек қана сәттілік емес, тағы да, әлде де, үлкен байқауларда өзіңді көргіміз келеді. Деген сөз айтқымыз келеді. Кездескенше, Айнұр Абдиева, қошеметтеріңіз. Очень достойный, равный. Просто публика выбрала Салтанат. Что радует на самом деле. Ребятки, это был последний конкурс в Казахстане. Я уезжаю отсюда, спасибо. И я уверена, что когда-нибудь наши скажут, это наша казахстанка, Айнұр Абдиева. Топ жарған шоуының жаңа маусымын халқаралық деп атауға әптен құқығымыз бар. Жобаның географиясы ауқымымен көпті таңғалдырып отыр. Шоуымыздың келесі қатысушысы 11 мың шақырымды артқа тастап, бағын сынауға келіп отырған жайы бар. Кубадан келген өнерпаз қонағымыз Хавьерді қарсалайық. Привет, Казахстан. Менің есім Хавьер Ромеро Лисерна. Жасым 33-те. Мен Кубадан жеңу үшін келдім. Есімді білгелі ән айтамын. Мұнда жұмыс істеу үшін және өзге елдің мәдениетімен танысу үшін келдім. Бұрын Кубадан шетелдерге шығып көрмегенмін. Басқа елге барып әлемді тану деген жақсы ғой. Алғашында бізді ол елден не күтіп тұр, олар қалай қабылдайды екен деп ойлағанмын. Әзірге бәрі тамаша. Мен мұнда өте бақыттымын. Адамдардың бәрі ақ көңіл, жылы шырайлы. Бірақ Қазақстан мен Кубаның айырмашылығы бар. Мұнда ауа райы өте суық. Мен өзім айналысып жүрген істі әрі қарайда жалғастыра бергім келеді. Үнемі, тіпті өмірімнің соңына дейін ән айтуды қалаймын. Do you like бешбармақ?
Супер, пойду. Окей, түсіндік. Хавер, дерзай, давай, сәттілік. Сәттілік. Нам очень интересно услышать вас. Публика ждет. Пойте. Por ti, mírame a los ojos, nena, le muy fe. Desde que te vi no puedo dormir, me paso la noche pensando en ti. Роза Хуанш қызы, Хавьердің қызыл өргеніне пікіріңіз. Қазаған жаттап алғаныңыз әрине дұрыс. Қазақстанға келіп әртіс болып жүргеніген қазаған дерін айтқаныңыз дұрыс. Бірақ біз сізден Куба халқына жақын бір ерекше бір музыка тосып едік. Вы заметили, даже особой реакции у нашей публики не было, когда вы спели эту песню. Роза Хуанш қызы, көп-көп рахмет. Дастан? Сіз не айтасыз? Мен Роза апаймен толықта келсем, енді қазақ тілін үйренгеніне мен қуаныштымын әрине, бірақ нақты айтқанда бұл конкурсты ғана емес, оның үстіне менің ойымша біздің қазіргі байқауды келекетіп тұрған секілді деп ойлаймын. Бұл әнін одан қайта тойда жүріп айта берсін, біздің қазағымыздың тойында егер табыс табуға келсе, онда жұрта жүре берсін деп айтқым келеді. Мынау сахна бұл үшін жаралған жоқ. Әдемі. Құрметті қазылар алқасы, енді сіздердің шешімдеріңіз керек. Синий жоқ мұнда. Возможно даже. Хавьер, әрине, өкінішті, өте өкінішті, бірақ
Төрешілердің шешімі осындай болды. Екі жоқ. Екі қызыл шеңбер. Біз өзіңмен қоштасамыз. Біздің Қазақстандағы осындай топ жарған шоуына келіп өзіңнің өнеріңді көрсеткенің үшін көп-көп рахмет. Мың алғыс өзіңе. Сәттілік және. Сейчас у них, у кубинцев, мода стала. Каждый второй там безработный приезжает к нам и начинает все қызылбөрік петь. Шоуға қатысушылардың бұл бәйгеге қатысуларының түрлі себебі бар. Біздің келесі үміткеріміз балама үлгі болғым келеді дейді. Сахнада Данияр Ғубайдолла. Қарсы алайық. Меня зовут Данияр Ғубайдулла. Я из города Атырау. Сейчас я в данный момент работаю в госслужбе в Национальной гвардии Республики Казахстан в ансамбле песни и танца. Я в жизни много чего боялся. Боязнь что-то начинать. Но отца нету, большому, к сожалению. Но с 5 лет я его не видел и даже не знаю, где он. Для мужского воспитания это самое главное. То, что вот есть тень отца, любому человеку это нужно. А когда есть тень, тот или иной ребенок, он улетает так высоко, этого крылья у меня не было. В 2018 году я женился, у меня есть жена, один ребенок, ему недавно исполнилось годик. И моя цель, то, что я был лишен сам в детстве, я сейчас хочу предоставить в полной мере своему ребенку. И даже могу сказать 100% уверенностью, что я предоставляю ему самое вам счастливое детство. Сахнаны жаруға дайынсың ба? Дайынбыз. Естілмей отыр ғой что-то. Дайынбыз. Не дейсің? Дайынбыз. Міне, біздің топ жарған сахнасына осылай шоу келеді. Давай, әкел бесті. Айде. Давай. Алсайшы. С войны, на которой родился и рос, на руинах нищей страны, под дождями и слез, и не предан земле тиран, объявивший войну стране, но не виден конца и края этой войне. Я пророчить не берусь, я точно знаю, что вернусь, пусть даже через 100 веков страну не дураков, а гений. И повержены в бою я воскресну свою на первом день рождения страны, вернувшись с войны. Я пророчить не берусь, я точно знаю, что вернусь, пусть даже через 100 веков страну не дураков, а на первом день рождения страны, вернувшейся с войны. С войны. Қошеметтеріңіз, Данияр Ғубайдолла, керемет, тамаша. Роза Қуанышқызы, көп замай, сіздің пікіріңізден бастасақ. Әрине,
Данияр, өзіңнің қызметіңе байланысты, өзіңнің әнің де сәйкес келді, киіп шыққан киімің де сәйкес келді. Жалпы біздің конкурста осындай әндер бір ретте орындалған жоқ. С гражданской позиции дейді ғой бұл әндерді. Өте жақсы орындап шықтыңыз. Дауысыңыз да жақсы. Таңдап алған образыңыз да дұрыс. Репертуарыңыз да дұрыс. Қызметіңізге бәріне сәйкес келіп тұр. Дастан. Данияр ғой. Данияр, иә. Данияр жақсы. Бірақ, әрине, бір бірақ болады. Менде бар ол. Себебі... Өзімде де болып тұрсың. Иә. Мен де ойлап тұрмын, сен біліп тұрған шығарсың. Бірақ менің бірағым сенікінен өзгерек. Сахнаға шыққан менің енді біз сахнада тәжірибе ең бастысы, сен енді сахнаға шығып жүрген адамын дейсің. Сен пальтоңды кейдің, кәдімгідей характер бердің әнге. Енді ән орындауыңа іштен кетеп тұрған жоқ, мақалықтар бар деген менде. Бірақ сен пальтомен шыққаннан кейін ары-бері не үшін жүрдің, сол менің кішкене сескендіріп қалды. Бір тұрдың ба орында, бұл әннің мағынасы осылай тік тұрып жеткізуеді менің ойымша. Осылай көзіне адамның қарап тұрып, сен кішкене бір поп әншілер сияқты ары жүрдің, бұлай айналған, көрерменге айналған. Дегенмен де сенің бұлдағы ең күштілігі сенің әнің мағынасы. Сен тік тұрып соны енді өзің, енді әскери орында жұмыс істеп тұрғаннан кейін әскерше кәдімгідей жеткізіп тастауың керек деген менде ойым бар, өз ойым. Қазылардың пікірін білдік, шешім қабылдайтын сәт туды. Қадірменді қазылар, дауыс беріп болған сияқтысыздар, біздерге енді сіздердің шешімдеріңіз керек. Өте әдемі боп келе жатып. Сіз қызыл бастыңыз ғой. Қызыл шеңбер барлығын құртты. Біз Даниярға тек қана сәттілік тілейміз. Өнерің өрге жүзе берсін. Көп рахмет, бауырым. Дұрыс көрсетіп жатырмын. Конечно, мы вдвоем поддержали, но гражданская позиция, конечно, он военный, мы поддержали, но на самом деле по уровню, конечно, он простоват. Дастан правильно сделал. Сахнада мен халық пен айтым, уже де военный, әнбес политический страну, не дураков, а гениев, деп тұр, да, сыноцы. Мен қайтып келем, дұрыс халық болғанда, деп, мен халық пен сөйлесім бе. Өткені бізді халық таңдайды, да. Өзіңе деген сенім ерінбей еңбек ету. Кез келген қиындыққа қасқая қарсы тұрсаң, міндетті түрде жеңіске жетесің, дейді біздің келесі қатысушымыз. Шоуымыздың келесі үміткері Әбубәкір Құралбеков, қарсы алайық. Сәлем, менің есімім Құралбеков Әбубәкір, менің жасым 18-де. Келген мақсатым өзімнің ішімдегі сезімімді музыка арқылы халыққа жеткізу. Туғаннан бастап ДЦП деген ауру. Кішкентай кезінде мен оны айтуға ұялатын. Менің де хуже адамдарды көрдім, да қандай қиыншылық көріп отқандарын олардың. Сондайларды көріп, кішкене есіңді жиып, бәрі жақсы менде, неге мен аяқ қолым бар, мен бәрін жасай аламын. Мен ешкімнен өзімді жоғары да санамаймын, ешкімді төмен деп санамаймын, да жалпы өз өзімді көрсетуге тырысам әр жерде барған сайын. Мен өзімді 10 жылдан кейін Қазақстан емес, мүмкін СНГ-нің бір жақсы әртісі болады деп елестетемін өзімді. Мен халықтың махаббатына бөленгім келеді. Қорықпа, Әбубәкір, біз сені қолдаймыз, әкел болдық. Сәттілік. Сәттілік тілеп қояйық Әбубәкірге.
Сәлем. Осы топ жарғанға келгенің үшін саған үлкен рахмет айтамыз, біріншіден. Екіншіден, еш қашанда менің анандай ауруым бар, анандай проблемам бар деп айтпа. Сахнаға шықтың ба? Өнерге беріл, музыкаға беріл, әнге беріл. Сон сенін тосамыз. Бәріміз бірге қосылып отырайық. Старая гитара и горячий кофе, и закатное вино. Медленно листаю книжечком стихов я, все они лишь об одном. Межесрочен, замечаю, как скучаю по тебе, по нежной красоте твоей. То, что наполняет новым смыслом каждый день. Оу, yeah. Счастье — это когда ты без звонка можешь войти в мой дом и в любовь мою. О, знай, что всегда, наверняка, даже когда не жду, я вас всех люблю. Қошеметтің барлығы өзіңе өте әдемі орындадың. Дастан Оразбеков. Әбубәкір, мың алғыс саған. Мың алғыс саған. Көп-көп рахмет. Сен қазір мыңдаған жанға үлгісің. Мыңдаған жанның туын алып шығып тұрсың қазір сахнаға. Сенің өнеріңе басым дейім, рахмет. Сенің батылдылығыңа, сенің талпынысыңа бір тамсандыратын дүние. Лайым сахнада өнерің жана берсін сені. Бәрекелді айтқаның келсін. Рахмет үлкен, Дастан. Әкел, қолыңды алып қояйық бір. Кеш, азаматсың. Мінекі бүкіл біздің төрешілеріміз. Мың жаса, мың жаса. Әбубәкірға келіп қолын алып, өзінің тілегін айтуда. Бұл қолдау әрине. Және де біздің залдағы көрерменде қошемет құрметін көрсетіп жатыр. Көп-көп рахмет айтқымыз келеді. Ал енді кезек дауыста. Шешімі дайын. Әбубәкір, бір яміз бар. Екінші де яміз бар. Менің ойымша, Әбубәкір өзі де біліп тұр, не үшін бір қызыл жоқ дегенге тап болғанына. Я, Әбубәкір, сен өзіңді қазір бүкіл Қазақстанға көрсеттің. Залдағы қошеметке мінекей, залдағы көрерменнің қошеметіне ие болдың. Төрешілер сені қолдады. Финалистердің барлығы мінекей сені түрегеп тұрып, қолдап жатыр. Ал мен сені құшақтауға рұқсат ет. Көп-көп рахмет. Бәрекелді.
айтарың бар болса, мархабат. Жоқ, барлықтарыңызға рахмет. Мен осы жерге міне қатысып отқаныма Алланың қалауымен бірінші. Сондықтан барлықтарыңызға рахмет, қошемет үшін рахмет. Мен осындай қошемет үшін келдім негізінде. Менің барлық осы нем енді басталды жолым. Сондықтан Таужарғанмен бітпейді деп ойлаймын. Сондықтан... Дұрыс айтасың. Мен әлі өз орынды табам. Сен де барлық алда. Бәрекелді тағы да. Көп-көп рахмет. А вообще молодец. Молодец. Ну это же героизм, это выйти на конкурс с таким диагнозом и соревноваться с самыми сильными, талантливыми ребятами. Жобаның шешуші кезеңіне тек 4 үміткер ғана өте алады. Ол үшін барымды салып, бағымды сынаймын, дейді келесі қатысушы. Топ жарған сахнасында Айдын Жұмабаев қарсы алайық. Есімім Айдын Жұмабаев, Атырау облысы, Махамбет ауданы, Сартабай селосынан. Менде бір сондай болатын кішкентай кезімде ішкі қорқыныш қалай болады. Үй аласың, үйден ағаларымыз немесе ата-анамыз шығып кеткенде қолымызға да пульт алып, үйде айтатынбыз ғой, тығып 9 бітіріп жатқан жылы конкурсқа қатысқанбыз. Кешке қарай үйге келіп, о, мұны мен оқуға кетемін, мені оқуға шақырып жатыр деп әкем бүйтіп қарайды, о, молодец, о, дейді де оқуға бармайсың дейді. Сосын енді ол кезде ойбай мен барам, мен кетемін деген ондай әңгіме жоқ. Механизатор мамандығына оқуға түстім. Апамның айтқаны бойынша. Сосын дипломды әкеме әкеліп тапсырып, сізге естелік деп ойлап қарап отырсам, сол 3 жылдың ішінде қолыма бірде бір кілт ұстамаппын ғой мен. Осы өнердің түбіне жетемін деген сияқты шығар. Или ең биігіне шығамын деген сияқты. Сондай бір өзіме серт бергенім бар. Айдын, тағы да бір рет өзіңді Айдын екеніңді осы сахнада дәлелде ақжол әкелбесін. Айдын! Сәттілік серігің болсын. Жиге, красавчик. Ассаламу алейкум, барханыңызға. Түнсіз болмас дүние, күнсіз болмас. Ғашықтық қуаныш боп сезілген мен. Махаббат ешқашанда мұңсыз болмас. Өкінбесең тірліктің талай мұны болған менен тағдырдың талай мұны болған менен өмірге келгеніңе өкінбесең өкінбесең Айдын Жұмабаев.
құрметті қазылар алқасы, көп созбай пікірлеріңізге көшсек, Балер, сізден бастасақ, қалай сізге айдынның орындауы? Мен өзім именно осы қазақша эстраданы көп өлеңдерін тыңдамаймын, ондай сәл алшықтаумын одан, бірақтан да именно осы өлеңді, бұл өлең мотивационды болғандықтан мен осындай өлеңдерді жақсы көремін, осы өлеңді тыңдағанмен досконально. Бұл, по-моему, сәл басқаша орындалатын ба еді, өлең бір екі жерінде қателік кеткен деп отыр мен үшін, бірақтан да жаман емес сонда да. Мен Роза Қуаныштан тыңдағым келіп тұр. Әрине, Роза Қуаныш қызы. Бұл Жұбаныш Жексенұлы дегенің менің жақсы көретін әншім бар, бауырым. Соның репертуарындағы әнді орындадың, бауырым. Енді сен басқаша характер көрсеттің. Бұл әннің сөздерінің өзі ауыр ғой, өмірге келгеніңе өкінбесен деген. Ал сен жеңіл мынандай мен айтып бердің, кішкене басқа характермен көрсеттің. Бұлай жалпы даусың жақсы, диапазоның жақсы, маған ұнады. Көп-көп рахмет, ал енді дауыс беруге көшсек. Қазылардың қабылдаған шешімін көруге білуге дайынбыз. Үміт бар, бір яміз бар, екінші яміз бар. Берді, құтты болсын, шын жүрегімнен Айдын сені құттықтай. Төрттіктің бірін жекпе-жекке шақыраласың Айдын, өз таңдауыңды асықпай, ойланып, жасасаң болады. Бірақ сен салтанатты таңдай алмайсың. Сенің таңдауың тек қана Дидар, Мәди және Ринат болу керек. Сонымен Айдын, қарсыласың кім? Енді қазақ айтады, құласаң нардан қола дейді. Ринат ағамызды таңдайды. Ринат Малцагов! Ринат Малцагов, біз сені ортаға, сахнаға шақырамыз. Ринат, дайынсың ғой. Шоудың бір көкесін көрсетейікші. Үздік төрттікке бекер ілікпегеніңді дәлелде. Сәттілік! Ринат опытный артист. Он в своем формате. Он достойно на своем уровне выступил убедительно. Мен ойладым, қазір Ринат өзінің тағынан айрылып қалады ғой деген ой болды. Өткен бағдарламада менде лирикалық ән болды. Осы шоу бір сондай бір зажигалка әнмен шоу керек деп ойладым да. Ол ән жалпы конкурсына ән емес. Шоу болып жатқан кезде конкурсантқа қарап, қатысушыларға қарап, бірден ойландым, бәлейін осы әнді, походу, бекер қабылдадым деп сондай бір ой келді да. Мен вообще ойлаған тұрмын, айымыздан сол төрттікке отырады, Ринат бүгінді күшама деп, бірақтан да жоқ, Ринат өз өрін ол алып қалды. Я думаю, что нужно было, я жалею, что я этого не сделал, мне нужно было просто уступить ей место, мне кажется, это было бы честно. Go on the cliff.
Әзірше өзіңнің орныңа жайғаса берсең болады. Ал біз сахнаға біздің үміткерімізді Айдынды шақырайық. Қабыл алыңыздар. Georgia, oh, Georgia, the long day through, oh, yeah. Just an old sweet song keeps Georgia on my mind. Georgia, oh, Georgia, the song of you. Came it sweet and clear, as moonlight through the fire. Just an old sweet song keeps Georgia on my mind. Біздің үміткеріміз, біздің құрметті төрешілеріміздің пікірін білсек. Валер, өзіңізден бастасақ. Маған көбірек Ринат ұнады. Болды ма? Болды. Рахмет үлкен Роза Қуаныш қызы. Нағыз батыл болды. Екеуде дүниежүзілік хиттарды орындады. Әрине Рэй Чарльзды орындаған кезде. Айналайын. Айдын, е? Тембр жағынан кішкене сол кісіге жақында орындау керек еді. Ал енді Ринат өзінің үлкен шеберлігіменен орындап шықты. Мен екеуін де жақсы көріп тұрмын бүгінгі кеште. Бұл біздің аса қадірменді қазылар алқасының пікірі болатын. Құрметті залдағы көрермендер, өздеріңіздің ұялы телефондарыңызды алып, жеңімпазды таңдаңыздар.
дауыс беру нәтижесін барлығымыз білуге дайынбыз. Ринат Малтсагов! Ринат Малтсагов! Тағы да өзінің орнын ешкімге берген жоқпыз. Біз сені құттықтаймыз, Ринат. Жарайсың. Менде бір рұқсат болса, бір өтінішім бар. Ұсыныс деп айтуға болады. Негізі бағана Абубакар бауырымыз сахнаға шыққан кезде сондай бір ән айтқан болғаннан кейін сондай бір ой келді де, осы бауырымға, Абубакарға осы орынды берем деп сондай бір ой келді де. Әрине, рахмет үлкен. Ринат, сенің көңіліңді, сенің осындай ақ пейіліңді, жүрегіңді біз барлығымыз білеміз, бірақ топ жарған шоуының өзінің шарттары бар. Сондықтан да өкінішке орай, біз қанша бергіміз келсе де, біз олай жасай алмаймыз. Жастарға негізі айтарым сөзім ғой, жастарға жол берек деп ойлай. Сондықтан да... Қартайма, Рина! Қартайма, Рина! Көп-көп рахмет! Әрине, Ринаттың жүрегін, ақ пейілін, ниетін біз барлығымыз білеміз. Ал енді біздің Айдын үміткерімізге, біздің өте талантты Айдынға біз тек қана сәттілік тілегіміз келеді. Осы бағытыңнан тайма, алға, тек қана алға деп тілегім келеді. Көп-көп рахмет, сәттілік! Көп-көп рахмет баршаңызға. Отлично, на самый настоящий достойны. Они друг друга достойны. Просто публика выбрала Рената. Бұнда керлі болады кім ойлаған? Қалсушыларымыз өздерін қолғалып жиналу керек. Сонымен сахна шақы келесі өміткеріміз кім бол деген? Топ жарған сахнасына шыққан әр қатысушы өзінің ерекшелігі сыртқы кейіпімен көзге түседі. Ал олардың әдемі әрі ерекше стилді кейімдеріне Red Pyramid сәнді кейімдер дүкені жауап береді. Біздің келесі қатысушы несімен біздерді таңғалдырады екен? Қарсы алайық, Нұрай Мықты сахнада! Всем привет, я Нурай Мықты, мне 17 лет, я из Караганды. Папа был серьезно намерен переехать в столицу, чтобы я училась в музыкальной сфере. Скорее всего, хотел свою вот детскую мечту осуществить, и так как он сам не смог, он решил, что я должна. У него, например, стоит выбор, деньги нужны на что-то для дома или для чего-нибудь, да, и деньги на мой костюм на конкурс. Он, конечно, выбирал меня, но мне никогда не говорили, это самая такая огромная мечта моя. Это оправдать все надежды моих родителей. И сейчас я потихоньку, тихими, но такими уверенными шагами иду к своей мечте. Осы біздің төрткін бірін ұшыруға дайынсың ба? Дайымыз ғой. Нұрай, мен саған сенем, өйткен сенің атың айтып тұр, Нұрай Мықты. Әйел бесті. Сәттілеймі саған. Нұрайға ақ жол тілеп қойық. Spin me out of control. Ooh, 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 ooh.
Нұрай мұқты! Үлкен рахмет барлықтарыңызға. Рахмет, үлкен рахмет. Нұрай, жарадың, тамаша орындадың. Солай ғой, е? Мінеке. Залдағы көрермендер саған өте риза болып жатыр. Ал енді төрешілер. Төрешілердің пікірі қандай болады екен? Өздерінен тыңдайық. Балер Мұрза! Маған орындау бәрі жаман емес, өлен тыңдау бәрі ұнаттан, но бірақтан да мүмкін өзің мойындайсың, бір жүзден бір сексен ашылып, арыя бір жырма бір ашылмайған бір эмоушн деймін, эмоцияма бір бірдеңе бір жетіспеген сияқты. Нұрай, сенің жасың нешеде? 17, 17 жасам. 17-де? Түсініп отырсыз ғой, Балер? Түсіндім онда. Болды ғой, түсінікті ғой. Болды, жетеді ма? Болды, болды, рахмет онда. Роза Қуаныш қызы. Нұрай, актерлік шеберлік жағдан кішкене саған ақыл берейін. Көбінесе көзің төмен қарап айтасың. Неге төмен қарап айтасың? Әрқашанда айтып тұрған кезіңде өзіңнің көзің міне қай биікте тұр, осы биікке қарап айту керек. Өте жас орындаушы, жаңа бастап келе жатқан орындаушы. Сондықтан мұғалім ретінде мен бұл балаға әже боламын. Әже ретінде менің тәжірибем жетеді, мен саған осы кездесуді пайдаланып, бір-екі ақылымды айтып жіберейін деген ойым. Жалпы ән орындауың, образға кіруің барлығы сүйкімді болды. Барлығы әдемі болды. Көзіңді ашып, мына көрермен менен былай араласу керек. Төмен қарап былай айтпау керек. Келістік пе? Иә. Көп-көп рахмет сіздерге, төрешілердің пікірін білдік. Залдағы көрермен батыл деп жатыр. Бірақ әрине, бола ма батыл, болмай ма? Әндоданы біз бүгін тағы да тыңдаймыз ба, тыңдамаймыз ба, куәгері боламыз ба, болмаймыз ба? Тек қана төрешілер шешетін болады, сондықтан бастаңыздар дауыс беруді. Төрешілердің шешімі дайын, біздер де оны білуге көруге дайынбыз. Дидар мен Мәдиді таңдай аласың. Сондықтан да ойлан, жақсылап ойлан, асықпа. Және де өзіңнің шешіміңді бізге айтсаң. Жекпе-жекке сен... Дидар. Дидарды шақырасың. Дидар, сахнаға келе ғой. Біздің жобамыздың шарты бойынша алғашқы боп финалист өнер көрсетеді. Сондықтан да Дидардың тағы да әдемі дауысын тыңдауға асықпыз. Мархабат. Я думаю, что мы ему просто дали шанс. Он еще сыроват. Но в голосовом плане, конечно, он профессионал. Надеюсь, он покажет себя достойно. Халық мүмкіндік бергеніне маған осындай келесі айналымға өтуге рахметімді айтам. Алғыс білдірем. Халықтың келесімен келіспедім. Менің ойымша Дін Мұхаммед қалу керек етті өлім. Таңдаған әні және енді өзін сахнада ұстағаны мен үшін басқышы. Дін Мұхаммедке жетпеді деп айтсақ болады. Димашты таңдап көрейін дедім. Сайысқа түсіп көрейін, додаға түсіп көрейін дедім. Дидар Димашқа қарағанда мен үшін сәл орында төмен деп ойлаймын. Келесі жолы менен керемет әндер, жаңалықтар күтіңіздер.
мен сайысқа түсетін адамға сабырлық тілеймін. Небо на ладони, только сердцу веря. Небо на ладони, нежно нес себе я. И луну, и звезды пополам делили. Разве было просто жить в огромном мире? Небо на ладони потепело снежно. Небо на ладони ты несла мне нежно. Разве было мало жить небесным врагам? Ну зачем гадала на любовь по картам? Не гадайте на любовь, если счастливы в глазах. Не гадайте на любовь, все решают небеса. Не гадайте на любовь, дайте сердцу подсказать. С кем делиться тайны сном, с кем болеть, кому отдать. Небо на ладони, небо на ладони. Бәрекелді, бәрекелді. Ешқандай әрине финалист өзінің орнын бергісі келмейді. Әнін орындап болған соң Дидар өз орнына отыра қалды. Ал сол орынды біздің үміткеріміз Нұрай алала мекен бүгін. Дәл қазір білетін боламыз. Нұрай, сахна өзіңдікі, сәттілік. Дүлдүлім, кемеңгерін нағыз білгірім. Төбім түрік дінім, тонық тұғырым. Ауыз бірлігім, ұмытпай отаным барын. Ұлықтап адамын жалын. Аналардың ақ сүті мен ардақтап. Атаның ханы жатыр саған біздің көрермендер. Үлкен рахмет. Әрине өте керемет орындау, нағыз тартыс болды деп ойлаймын. Баллер, сізді тыңдасақ. Маған батылына да Нұрай, мәселен жаста емес. Екеуін ешқандай айырмашылық көріп тұрған жоқ. Мен екеуі де өте ұнады. Маған бір ғана айта кететін жағдай, Дидар бауырыма дауыс бәрін айтты, маған сәл салмақтырақ ұсташы өзіңді болды. Жарайды, Байлер мырза, пікіріңізді, тілегіңізді
айттық мүмкін орынды шығар. Дастан? Менің ойымша Балердің айтқан мен жеткізіп айтып берсем болады ма деп ойлап отырмын. Дидар бауырыма шын менде таусын керемет. Бірақ менің ойымша сен әнді айтып атқан уақытта о переигрываешь. Да, осы айтам мен айтамын. Сен переигрываешь. Сен немесе ойна, немесе ән айт. Екеуінің бірін жасау керек. Әрине, төрешілерге алғысымызды білдіреміз, әдемі пікірлерін, кеңестерін айтып жатыр. Ал енді қазір, дәл қазір, құрметті залдағы көрермендер, осы екі әншінің жобадағы тағдыры сіздердің қолдарыңызда. Өздеріңізге ұнаған әншіге дауыс берулеріңізді өтінемін. Көрерменнің шешімін білуге дайынбыз. Нұрай мықты! Нұрай мықты біздің үміткеріміз! Біздің финалистіміз Дидарды өзінің жып-жылы орнынан шығарып жіберді. Қош айтысқысы келмейді әрине. Дидар, айтатын сөзің болса. Баршаларыңызға алғыс айтам. Алғыстан басқа не айтам енді. Маған қолдағандарыңызға рахмет, сіздерге барлықтарыңызға алғысымды білдірем. Рахмет. Ну, нет, он профессионал вообще-то. Как вокалист он профессионал. А она начинающая. Мы решили начинающую поддержать. Я звоню. Келесі турда мен үш таңдайын деп отқан біздің. Үздік төрттіктен орын алу үшін қатысушы үш көк түсті дөңгелекке және көрерменнің қолдауына қол жеткізу керек. Айтылған талаптарға қол жеткізу үшін келесі қатысушымыз барын салуға дайын. Айымбек Саржанды қарсы алайық. Сәлем, достар. Мен Айымбек Саржан. Жасым 28-де, Орал қаласынан. Әкем тұрды, жаңа айтты, не істейсің, қандай оқуға тапсырасың деп. Ішкі дүнием сол кезде білмедім шыны керек. Сол тарихқа тапсырасың деп, жарайды, дайындалдым. Потому что біздер баламыз да, әкемізден қорқамыз. Мен ол кісінің айтқанын орындадым да, тарих оқыды, тарих оқыдым. Дипломды әкеліп бердім, мен түсіндірді ол кісі просто. Мен өзім ләззат аламын ән айтқан кезде. Осы жобада қалай болады екен көрем. Қобалжып тұрсың. Деп, жанада қарап тұрдым, бет-бет жүгіріп жүрсің, сальто жасадың ба, не істедің? Қалай, қандай сезіндесің? Қиын, шыны керек, ең соңғы қолып шығу оңай емес, ең бірінші сияқты. Ең соңғы қолып шығу оңай емес. Воздух нужной, недостающей частью той, с кем безумно счастлив. Девочка, девушка, женщина, пусть умрут
от зависти. Пусть покажусь сумасшедшим я, не ты себя, не радости, не без себя. Солнце вечное, просто на небе искорка. Девочка, девушка, женщина нежная. Девушка, женщина нежная, милая, близкая моя. Саржан! Тамаша, керемет! Дастан, сізден бастасақ. Унамай қалдың сен маған. Бірақ дауысыңды есті, өнеріңді есті. Рахмет. Менің ойымша бұл өнер шырқалу керек. Рахмет. Бұл өнердің осы сахнада болуына әбден дәті бар деп ойлаймын. Балер мырза, мен де дәл осы әңгімені айтпақшы едім мен. Осы сөзге қосыламын, мен ары іштен айтамаймын мен. Тура осы менікі де. Құрметті төрешілер, қазылар алқасы, дауыс берулеріңізге болады, бастасаңыздар. Роза Қуаныш қызы басын шайқап жатыр. Шешім қабылданды деген сөз. Және де біз оны білуге дайынбыз. Өзіңе баға берді, мен Мәдиді сахнаға шақырғым келеді. Сахна төрінде Мәди Сыздықов, негізі ең мұқты қарсылас, соңғы жекпе-жекте қалады деген сөз бар. Айымбек, сен әрине таңдау жасай алмайсың, сондықтан сен өз өнеріңді 200%-ға көрсетіп, ең мұқты деген финалистке тойтарыс бере алуың керек. Ал дәл қазір сахнада өнер көрсететін Мәди Сыздықов. Сіздердің қошеметтеріңізбен. Дінмұхаммед. Салтанат таңдайын. Мен өз таңдауымды Ринат ағама тоқтаттым. Ринат Малцагов! Өз өнерімді көрсете алмай қалып, дайындаған номерімді. Бірақ, кішкене, Дима, мүмкін одан қорыққаннан ешкім оны таңдаған жоқ. Я думаю, что Мәди уровнем очень высок. Осы жылғы жобада ең басты фавориттердің бірі мен Мәди деп санаймын. Жоғарыдан бір келген бір белгі шығар. Мені бір қатты бір сайыстың алдында бір дем аласың деген. С Мәди конкурировать это очень сложно. Я думаю, почти невозможно. Это мой фаворит. Мен жайдан жай есемді беріп қоймаймын. Өйткені мен осындай жобаға мен өте тиянақты түрде дайындалдым. Жақсы өлеңдер күттіңіздер. Мен әлі өз қырсырымды әлі толықтай көрсеткен жоқпын, бір 20%-ға көрсеткен шығармын. Алда уақыт бар ғой, әлі бәрін көрсетемін. Бар жігерімді салып көрсетемін.
don't cry. All right. Say yeah. No one man no cry. I say. No one man no cry. Yeah yeah. No one man no cry. I say. Come on. I remember when you used to say the government young eat you trash down. So about the surfing, you crappy RTS. Alright. The good mingled people we meet. Say, everything's gonna be alright. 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 Yeah. Everything's gonna be alright. No woman, no woman, no woman, no cry. I made a sign of when one time I swing them in a free sign. I first one a howl list of breaks and the lowest in the breaks. Come on, lady. Oh, one man no cry. Don't turn no my carries razor. Alright. No one man no cry. Please. Say yeah. No one man no cry. I swing a one night, a one night time. I swing a teacher, see me meet me. I bring a seat. No one man, no cry. Сахнада Мәди Сыздықов. Әрине, Мәди ән айтып жатқан кезде сахна сыртында тұру мүмкін емес. Мен бір қайта-қайта шығып кеткім келеді. Жарайсың, Мәди. Расында да мықты кедіңді тағы да дәлелдедің. Ал енді әзірге өзіңнің орныңа жайғаса берсең болады. Ал біз сахнаға Айымбекті шақырайық. I'm trying to hold my breath. Let it stay with the way. Can't live this moment. And you said I've a dream in me. I'm getting loud now. Can you hear it echoing? Share it with me, 'cause darling, without you, all the shine of a thousand spotlights, all the stars were still from the night sky, will never be now, never be now. Time's so old, I still too little. These hands couldn't cool the world. Never, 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 never
Айнбек Саржан! Бәрекелді, Айнбек, сен де осал емес екеніңді көрсете білдің. Мәди, сахнаға шақырсақ өзіңді. Дәл қазір сіздердің орындауларыңызға пікір айтатын біздің қазылар алқасы. Дастан, өзіңізден бастасақ. Реги, Боб Марли, Мади, Сыздықов. Айнбек. Талант. Рахмет. Рахмет, үлкен Роза Қуаныш қызы. Мен үшін Мәдидің деңгейі өте жоғары. Қазір кез келген халықаралық конкурсқа барып, Мәди біздің Қазақстанды жоғары алып шығады деп өзім ойлаймын. Бірақ біздің ақырғы Айнбегімізде өзінің осал емес екен. Жаңаға таңдап алған шығармасы өте әдемі. Музыкасы өте бай. Сондықтан енді сіздердің қолдарыңызда осы екі таланттың тағдыры. Сіздердің қолдарыңызда, құрметті көрермен. Пікірлеріңізге рахмет. Ал енді көрерменнің таңдауы кімге түседі екен? Біздің қатысушылардың осы жобадағы тағдыры сіздердің қолдарыңызда, құрметті залдағы көрермен. Дауыс беруге кіріссеңіздер. Сай келіп тұрды. Әдемі келіп тұрды. Да. Дауыс беру нәтижесін көруге дайынбыз. Мәди Сыздықов! Біздің жобамыздың ең мықты вокалисті. Өзінің орнын ешкімге әлі күнге дейін бермей келе жатыр. Біз сені құттықтаймыз, Мәди, өз орныңа жайғаса берсең болады. Айнбек, өкінішке орай, біз өзіңмен қоштасамыз. Саған шығармашылық табыстар тілейміз. Және де көптеген байқауларда, жобаларда, үлкен сахнада біз өзіңмен міндетті түрде кездесеміз деген ойда. Рахмет, көп рахмет. Рахмет, сау болыңыздар. Мне очень классно чувствует песню. Очень классно чувствует. Прям подача. Чувствуется, что он спетый пацан вообще. Қобалжанды мен қобалжан жоқ үшін. Мен көңілім түсіп кетті. Өзіме қатысты. Аққалғандай болып қалатын сияқты болып тұрмын. Сол себепті ер азамат болып қалайын мен. Ер азамат болып ішінде қалсын. Бүгінгі тартыстың барлық қатысушыларын тыңдап өнеріне тәнті болдық. Ал бүгінгі бағдарламаның соңында үздік төрттік құрамы келесідей болды. Нұрай Мықты. Салтанат Аширова. Мәди Сыздықов. Және Ринат Малцагов. Осы аталғандар үздік төрттік статусын қорғайтын болады. Өз орнын сақтап қалам екен, оны тура бір аптадан соң білетін боламыз. Бұл топ жарған шоуы және мен, Мәдина Садуақасова, топ жарғанда жарқ етте жарықшы. Мне он сегодня вообще понравился. От начала до конца он понравился. Все барлық, батылдардың бәрі бір өз орнымен қойылған секілді. Қарсыластар бір-біріне кәдімдей төтеп беретінде, иә, бір достойный соперниктер болды. Жалпы оның үстіне бүгінген қатысушылар бір-екеу арасында енді келіспеушіліктер болды, бірақ дегенмен де бүгінгі жоба алдыңғы жобаға қарағанда мен үшін бір қызықты болды. Дұрыс айтасың.